Қала әкімі Рашид Абатұлы бастаған топ көп қабатты тұрғын үйлерді аралап, жылу қазандықтарының жұмысын тексерді. Жертөледегі су мен құбыр, жылу мәселесі қаламыздағы ең назар аударарлық жағдай. Себебі қыс ауасында бір пәтер жылусыз қалса, барлық тұрғын үй иелеріне кесірі тиеді. Айта кетейік, қала басшысы бұл тексерісті тұрғындардың әлеуметтік желілерде жазған өтініштеріне байланысты ұйымдастырды. Мынау жанама дәрежеде бар, бұның явно көрініп тұр мынау жаңағы мамлекеттер. Істемейтін нәрселерімізді тұрғындарға айтқанбыз. Жоқ, айтқанымды айтайын, жаз бойы дайындалмайсың ба қысқа? Жаздың сыныста болсын. Үш ай бойы сыныста болдық. Ха? Үш ай бойы өзім лично сыныста жүрдім, бастығым арыста болды, бірақ маған жұмыста отырып қазбек деген. Мен енді қазір қарамайсың ба, элеваторға айтып кем білмейсіңдер осында. Кемегенсіңдер ғой. Әрі астыңды біліп, мына анада. Мен кемегенсіңдер ғой мына жерге сен. Нені айтып отырсың сен? Қайда ана пәтерің қайда, ана тесіктерің қайда, ештеңе істемейсіңдер ма, жата беремін сонда? Тесіктер тек қана байпас қою керек, сол кезде ғана бұл пәтерлердің бәрі табылады, тесік шығады да су. Қанша уақыт керек мына істеуге? Тұрғындардың бәрі көну керек, ол үшін үйіне кіргізу керек өздерінің есебінен. Оған бізде екі ақ маманымыз, жүзді өзі мысалы 107 маманымен бізге қарай сілтей беріп бастайды, мысалы тастарға ғана жауап береміз дейді да. Ей, сенің мақсатың управляющий компанияны құрып, алып келіп, таныстырып, ұйымдастырып бермейсің ба? Қаламыздағы 87 көп қабатты үйге 25 қазаннан бастап жылу берілген. Оңтүстік Қазақстан облыстық үйлерді басқару жауапкершілігі шектеулі серіктестігі сервистік компаниясы көп қабатты тұрғын үйлердегі ақауларға жауап береді. Қазір мекеме 1-ші және 2-ші мөлтек аудандардағы 24 тұрғын үймен келісім шартқа тұрған. Бұл туралы тұрғын үй инспекциясы бөлімінің басшысы Қаныш Үркінбаев айтты. Біз көп қабатты тұрғын үйлерді мен осы былайша КСК дейміз ғой, бұрынғы совет кезеңінде айтқаны тұрғын пәтер иелерінің кооперативі дейміз. Міне соған бірігулерін бірінші кезекте мен шақырған болар едім. Өйткені мынау подвал бар, шатыры бар, басқа да жұмыстарды ол ортақ болғаннан кейін ортақ басқарылу керек ол бір мекеме арқылы. Ал ол мекемені біз құрдық, ол мекеме қазіргі таңда жұмыс жасап жатыр. Бірақ соған қазір бір халықтардан сұранып жатқаным, сол халықтар әртүрлі нелер айтып, енді уақыттары неғылып қол қоймай, ол оның жұмысы тәртібі кооператив жаңалдай біз құрған. Тұрғындармен жеке-жеке келісімшартқа отырады. Сол келісімшарт негізінде жұмыс атқарады мысалға. Сол келісімшартқа тұрғындар қазіргі таңда толық отырмайды. Мысалға оның дәлелі қазір 75 үй десек, соның бүгінгі таңда 24-ті ғана біз толық келісімшартқа отырып отырмыз. Қалған мысалға 75-тің 24-і ар жағында мысалы 50 шақты үй әлі добырға отырған жоқ. Бірақ ол тарапында жұмыс жасалып жатыр. Бірақ сол тұрғындарды мен осыған шақырар едім. Тексеріс барысында қала халқы жылудың сыртқа ауа райына байланысты беріліп жатқанынан хабардар болды. Ал кейбір үйлердегі жылу мәселесі ішкі жөндеу жұмыстарына байланысты орын алған. Үйлердің жертөлесіндегі қоқыс та қала басшыларын бейжай қалдырмады. Бұл ретте 9 қараша күні көп қабатты тұрғын үйлердегі қоқыстарға байланысты сенбілік жоспарлануда. Аталған қателіктер бір апта ішінде оң нәтиже беретін болады. Айман Әлмен, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.